Oh shit, ana, bana, ba, one, one, three. Табу, помоги, братаны! О, бабушки, господи! Сынок, держись! Ебать, брат, бе, братан, көмектессеші. Ой, опышымай, не болды енді, ақшасын болса мыңға кетті. Не болды енді? Әділет аға де. Әділет аға, көмектесші. Көке де, көке де. Көке, көке. Ақ, сары, жасыл, қызыл, көк. Сөйтеді ғой, родной. Точно. Иә. Ыжық, бергеш. Іргелі. Қалай, ыжық? Салам алейкум. Қаяқтан келатсың? Қосымша саулықтан келатырмын. Қумаш, сен қыздан келатсың ғой. Все, мен қызға барып көрмегенмін әлі. Хотя бы сүйісіп көрдің ба? Жоқ, ұят қой. Қумаш. Ыжық, сен осы клубқа барып көрдің ба? Жоқ. Темекі шегіп көрдің ба? Жоқ. Насыбай ше? Фу, жоқ. Мынау дым көрмеген ғой мынау. Мынандай адам әлемде жалғыз ғой, суретке түсіріп алшы, родной. Мынау черт қой там. Черт, сушняк пыш бар, е. Қалай сушняк піш, түсінбедім мен сені, брат. Қалай сушняк піш, не? Дым көрмеді, клуб көрмеді, не, черт болу керек па, не? Кәдімгі здоровый образ жизни. Кәдімгі ровно жүрмін мен деген, білесіңдер ма? Десең, ә? Шутка ғой. Қорқытып жібергендей, ә. Дәурен, братишка, інім, ренжіме. Жеңгең кішкене мінезі бар, шатақтау, ренжіме. Қалада оңай емес, жұмыс істеу керек, өйту керек, бүйту керек, тем более однокомнатный времянкада тұрамыз, оңай емес. Келесі келгенде хабарласарсың, енді жақсылап күтіп аламын енді. Бүгін енді білмеймін, вокзалға барасың ба, паркке барып па, түней тұр енді, иә? Болады ма? Кішкене жеңгең мінезі бар енді, шатақтау, ашуланшақтау енді. По-любому сенен де бар ғой енді, кішкене жеңгеңе сука деген дұрыс емес қой енді. Ой, тоқташы, айтып алайын. Қара, бүйтесің ба, қасына біреу отқан кезде, ей, болды, қойшы дейсің ба, қытайда. Қалайсың да, натуре? Еме, қойшы. Мен базар жоқ, сол сөзін естігенде қуаныштымын. Я хочу побить посуду, я хочу значит буду, чтобы осколочки повсюду символизировали меня. Аға, жатшы, ұйықтайықшы, аға. Свет өшірші, ұйықтайық. Ей, жапоқ тұрмайды. Жоқ, жапоқ. Ернар да жоқ. Бар. Ей, қақтың пішені тұрмайды ондай адамдар бұл үйде. Ұйықтайықшы. Кім үйі? Нұрғалидың үйі. Нұрғалидың үйі ме? Иә. Нұрғали қаяқтікі, Нұрғали? Тараздағы Нұрғалидың үйі бұл. Ема, мен Тараздамын ба, не? Тараз. Тараздасың, иә. Ема, арақ қою керек сияқты че-то. Ей, тоқта, ей! Ей, тоқта! Ей, тоқта! Ми ашып кетті ғой. Сен екеуің ерексіңдер. Сендер екеуің ерексіңдер. Мен саған айтамын, өмірі Құтылып кеткенсің ғой. Ей, жігіттер, сушняк ішейік, бір тиын собраться етіп жүрейік та. Давай, смело. Өзің шығармай қойғансың ғой. Ей, екеуің малдарың кетті. Малдарың кетіп бара жатыр, ей. Ей, ей, менікін де қайырасаңдаршы. Мал қайыртып қойғансың ғой. Алаяқсың, алаяқ, алдансам да мен талаяқ, жүрегіммен бар ойым тартып тұрарды саған ақ қой давай. Сен істе енді. Базар жоқ. Давай енді мен істеймін. Да, кет. Базар жоқ. Енді сен істе. Сен істе сен. Базар жоқ. Папаң істесінші, папаң айтшы. Е, давай істе, давай істе. Ей, папасы. Істеші. Базар жоқ. Базар жоқ, базар жоқ. Базар жоқ. Базар жоқ. Я хочу побить посуду, я хочу, а значит буду, чтоб осколочки повсюду символизировали меня. Жиробас! Пампушка! Нормально? Жиробас! Толстушечка! Сисидри! Си... Си... Ты ненормальный, да, Сека? А вдруг у него там гормоны, просто он же вдруг болеет. И он же обидится. Капец, как ты можешь так, а? Ё-моё, некрасиво, мы с тобой не общаемся больше. Удали наш номер, Да, прощай. Пока. А, Жека, прости, пожалуйста. Жека! Ебой, өте керемет отырыс болды. Сен ертең менің отбасыммен пикникке жүр. О, окей. О, Адик, очень классно отдохнули. Давай теперь в баню поехали, а? Ну давай, давай, давай. Дәурен, все. Мас болып қалдың ба не? Мас болдым. Е, сен мас болып қалдың ғой, е. Қайтайық, давай кетпей. Е, мас болған жоқпын мен. Ішеміз ба? Ертең осының бәрін қайталап жүрші. Бәрін өзің айтып беремін. Да ну. Мам, тойға тамада болып шығасыз ба? Менімен дуэт болып шығасыз ба, тамада болып? О, не істейсің? Не істеп отырмын? Мам, бетіңізге не жағып алғансыз? Бетіме ұн жағып алғанмын. Мама, Не? қалайсыз? Кешір, не істеп тұрмын тағы да? Короче, бізде бүгін жарыс болды. Келіні окрошка жасады да, мама ашымық жасады. Екеуі жарысты. Тұзы аз болып, мама ұтылып қалды. Ты мой кофеин, я твой энергетик. Просып. Ессіз ғашық.